Елімізде әрбір төртінші әйел шылымға өз. Бір өкініштісі көк түтіннің арбауына кәмелеттік жасқа толмаған қыздар жиі түседі дейді дәрігерлер. Ең алғашқы темекісімен де одан ағзаға тарар никотиннің ләззатымен де бұрындыларымыз мектеп қабырғасында жүріп танысады екен. Ең таңғаларлығы көп жағдайда бойжеткендеріміздің аналары қыздарының шылымға тәуелді екендігінен хабардар болып келетін көрінеді. Күніне бір рет, хотя бір темекі тартып көремін, өзім успокойтесь. Есімін құпия қалдырғысы келетін бұл бойжеткен көк түтінге құмартып шылымның шырмауында қалған жанның бірі. Алғашқы темекісін ол 8-ші сыныпта тұтатып көрген, содан бері зиянкес әдетін тастай алмай келеді. Қоршаған ортам мектепті ауыстырғаннан кейін басқа мектепке түсіп, олар сол жерде қыздардың барлығы темекі тартатын болды, солармен қосылып кеттім. Бойжеткеннің шылымға деген әуестігін оның анасы да білгенге ұқсайды. Мама, иә, мен шылым шегем деп айтуға арада 3 жыл салып, мектеп бітіргенде ғана батылы жеткен. Басында айтатын таста деп, қызға ондай қылық жараспайды деп. Сосын тастау қиынға соғатынын түсініп, айтпайтын болды ішінен. Бұл әуестілік ауруға апарады деп топшылайтын дәрігерлер ана таңғысы келетін әрбір жас темекіні дер кезінде тастау керек деп отыр. Жүктілікті жоспарлап жүрген әйел 6 ай бұрын темекіні қойып, ағзасын тазарту керек. Содан кейін барып, бала көтеруге рұқсат болады. Іште темек тартқан әйелдің балалары іште өліп қалуы мүмкін, жүктілік тоқтап қалуы мүмкін, жүктіліктің дамуы тоқтап қалуы мүмкін. Ресми деректерге сүйенсек, еліміздің ер азаматтары 57%, жасөспірімдер 25%, ал нәзік жандылар 35% шылымқорлар қатарында. Жолдың кез келген жеріне бұрылып тұра қалады да, ағаштың түбі болсын, тұрады да, тарта береді, ешкімнен қымсынбайды да. 80% жас қыздар, көбінесе 18-ге толмағандар тартады. Бәз жігіттермен бірге тұрып шеге береді. Қазір тастамау деген жоқ тастады. Соңғы жылдары көк түтінмен күресуді қолға алған ел билігі бірқатар шаралар қабылдады. Қоғамдық мекемелерде шылым шегуге тыйым салынып, темекі өнімдерінің жарнамалауға да шектеу қойылды. Тіпті қораптың сыртына одан тарайтын аурулардың суретін жапсырды. Бірақ соған қарамастан темекіге тәуелділердің саны азаймай отыр. Гүлжайна Өмірбек, Бауыржан Нарымбетов, Информбюро, 31-ші арна, Алматыдан.